Атамекен өнер ордасында білім саласы қызметкерлерінің республикалық тамыз кеңесінің пленарлық отырысы өтті. Қазақстан Республикасы премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова телекөпір арқылы қосылып, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын оқыды. Жаңа оқу жылындағы жаңа міндеттер айқындалған жиынға оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев, облыс әкімі Нариман Төреғалиев, білім саласының ардагерлері мен қызметкерлері қатысты. Биыл республикалық тамыз кеңесі жаңа форматта жүргізілді. 20 аймақтың барлығы тағырыптық бағыттарға бөлінді. Батыс Қазақстан облысындағы шараларға білім саласындағы басқару негіздері тақырыбы арқау болды. Жалпы отырыста 2023-2024 оқу жылы 25 мамырда аяқталатыны белгілі болды. Бұл туралы вице-премьер Тамара Дүйсенова хабарлап, атқарушы құрылымдарға инфрақұрылымды дамытудың жол картасын әзірлеу, балалар қауіпсіздігін қамтамасыз ету және салада кадр тапшылығын жою жөнінде бірқатар тапсырма берді. Оқу ағарту министр Ғани Бейсенбаев бүгінде ұлттық платформа негізінде мұғалімдерді аттестациялау үрдісі автоматтандырылып жатқанын, сонымен қатар педагогика мен оқыту әдістемесі бойынша тестілеу алынып тасталғанын атап өтті. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша білім берудегі өзгерістердің мың көшбасшысы жобасы әзірленуде. Биыл еліміз бойынша 12 апатты және 29 үш ауысымды мектепті қысқарту мақсатында 132 мың оқушыға арналған 154 мектеп салынды. Келесі жылы жайлы мектеп жобасы аясында 461 мың оқушыға арналған тағы 217 мектеп пайдалануға беріледі. Министр білім саласын ілгерілетуде бай тәжірибелі ардагерлердің ақыл кеңесін ескерудің маңыздылығына тоқталды. Күні кеше отандық білім беру саласына зор еңбек сіңірген беделді азаматтардың басы қосылып, министрлік жанынан республикалық ардагерлер кеңесін құрдық. Кеңес мүшелерінің ашық дауыс беру нәтижесінде әріптесім белгілі қоғам және мемлекет қайраткері Құлекеев Жақсыбек Әбдірахметұлы төраға болып сайланды. Мұндай кеңестер мектептен облысқа дейін елдің әр өңірінде құрылуы тиіс. Бірыңғай пленарлық отырысты жалғастырған облыс әкімі Нариман Төреғалиев вице-премьер мен министр жүктеген міндеттердің маңыздылығына тоқталды. Қоғамда педагог мәртебесін арттырудың өзектілігі жөнінде ой бөлісті. Педагогтар туралы ең алғаш статус қабылданған кезде осы заң қалай болар екен, ол қалай жүзеге асады екен деген осы біраз толқыныстар болған. Бүгінгі күні соның біз нәтижесін көріп отырмыз. Жаңа ғана Тамара Қасымқызы айтып кетті. Білімге деген құштарлық біздің қазіргі оқу жылының мынау жаңа осы биылғы жылы аяқталған түлектеріміздің педагог мамандықтарға көптеп түсуі соның белгісі деп айтуымыз керек. Оған жағдай мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр. Білім саласындағы басқарудың тиімділігін арттыру түрлі бағытта жүзеге асады. Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі орта білім беру комитетінің төрағасы Қаныбек Жұмашев 2021 жылы бастауыш сыныптар бойынша Пирлс халықаралық зерттеу жүргізгенін, Ақжайық өңірі көшбасында екенін атап өтті. Оның көрсеткіші бойынша Қазақстанның едәуір көтерілгенін байқап отырмыз. Қазақстанның негізгі көрсеткіштерін көтеріп тұрған 4 аймақты атауға болады. Бірінші орын Батыс Қазақстан облысы алған қуанышпен айтамыз. Батыс Қазақстан облысының көрсеткіштері кейбір халықаралық деңгейдегі мемлекеттерінде көрсеткішінен жоғары болып отыр. Спикер сондай-ақ саладағы ротация жұмысына екпін сүрді. Қызметкерлерді дамыту, тәжірибелерін тиімді пайдалану және олардың бір қызметте ұзақ отыруының кері әсерлерін болдырмау мақсатында әлемдік тәжірибеде ротация кеңінен қолданылады. Басшыларының ротациясы білім беру ұйымында 7 жыл жалпы өтілі бар басшылардың лауазымдық орнының ауыстыруы. 2023 жылы 385 бірінші басшы ротациялауға жатады. Оның ішінде 177 мектепке дейінгі, 168 мектеп, 32 қосымша және 8 арнайы білімнің ұйымдарының басшылары. Биылғы оқу жылында жаңашылдық көп. Қазақ тілінде тәлім алатын бірінші сынып оқушылары әліппе және ана тілін оқитын болады. Орыс тілі екінші сыныптан бастап оқу бағдарламасына енгізіледі. Қысқартылған бағдарламамен білім алатын жоғары сынып оқушылары үшін шет тілінен қосымша сағаттар қосылады. Сонымен қатар академиялық оқу жылының соңында қазақ тілінен емтихан өткізілмек. Бұл 5-ші, 6-шы, 7-ші, 8-ші және 10-ші сынып оқушыларына қатысты. Сарапшылар мұғалімдер үшін де бірқатар жаңашылдықты тілге тиек етті. Цифрлық кітапхана әзірленуде. Және де үздіктен үйрен жобасы жұмысын осы бастауын алды. Кітапхана базасында педагогика ғылымының саласында қорғалған диссертациялар, әдістемелік ұсынымдар, тағы да басқа көмекші құрал материалдар осы кітапханада жинақталатын болады. Үздіктен үйрен жобасы бұл еліміздегі, өздеріңіз білесіздер,
үздік педагог деген конкурсы жыл сайын өтеді. Осы педагогтардың жеңімпаздардың жұмысын үйлестіру, яғни оларды барша педагогтар қауымына таныстыру, жас мамандарға үлгі болатындай ретінде таныстыру осы жобаға негізделген. Жиын аясында көшбасшы феномені, білім мекемелерін басқару трендтері, кадрлық резервті қалыптастыру сияқты басым бағыттар бойынша баяндамалар оқылды. Ернұр Күнәмәр, Рүстем Ишанов, Қалбек Ахрап, Ақжайық ақпарат.